Алматыда Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, белгілі ақын жазушы, журналист Сәуле Досжанның «Үлкен үйдегі үрей» кітабы таныстырылды. Жаңа туындыда «Үлкен үйдегі үрей», «Екі күйеулі келіншек», «Жалғыздың жарасы» атты романдары мен «Жатқа туған бала» хикаятында қазақ халқының 20-шы ғасырдың басынан бергі бүгінге дейінгі қасіреті мен қуанышы терең суреттелген. Оның негізгі кейіпкері әйел, тақырыбы заман. Автор сол қасірет пен қуаныштың барлығын әйел жанының сүзгісінен өткізген дейді қаламгерлер. Түгел сол роман бойына біздің аналарымыздың көрген қиындықтары айтылады. Менің жалпы тақырыбым өзі әйелдер. Әйелдер туралы жазылады. Аналар, жарлар, қыздар, ұлтты өсіретін ана, ұлтты тәрбиелейтін ана. Негізінде барлығы алып та анадан туған, барлығы ананың құшағынан жаратылған.